Қасым Жомарт Тоқаев коронавирус індетінің таралуына қарсы шаралар қабылдау жөніндегі кеңесте өздеріне жүктелген міндеттерді шала орындаған бірқатар шенеуніктің жұмысын сынға алды. Сондай шенеуніктер президенттің ұсынына ілікті. Барлық күш ұлт саулығын сақтауға жұмылдырылуы тиіс. Үкімет пен өңір әкімдеріне түгел қаржылық әрі инфрақұрылымдық ресурстарды жиыстыру тапсырылды. Шілде айының соңына дейін инфекциялық төсек орындары санын 50%-ға дейін көбейту жүктелді. Дәрі-дәрмек мәселесін түбегейлі шешуге президент 5 күн уақыт берді. Әкімдер мен министрлер қарапайым халықпен байланыс орнатуды қойды. Олардың арыз-шағымдарына дер кезінде жауап бермейді. Коронавирус 2020 KZ сайтына 40 мыңға жоқ сұрақ келіп түсті. Қазіргі таңда оның 3-тен біріне ғана жауап берілді. Мұндай қарым-қатынастың нәтижесінде теріс әрі жалған ақпараттар өшіп тұр. Бұл біздің жұмысымызды одан сайын қиындатуда. Бір жағынан вирус өршіп, екінші жағынан үрей дегенде биліктің жедел әрекеті керек ақ. Бірақ кей әкімдер осы тұста шаруаны ширатудың орнына шатқаяқтатып алды. Төтенше жағдай бітісімен қауіптелемей бәрі еркінсіп кетті. Шектеу аяқталғаннан бері коронавирусты жұқтыру фактісі 7 есеге бірақ өскен. Ведомствоаралық комиссияның жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Оны ашық айту керек. Денсаулық сақтау министрлігі орталық және жергілікті билік органдарының жұмысын үйлестіре алмады. Облыстардағы ведомстволардың басшылары өздерін дағдарыстың тиімді менеджерлері ретінде көрсете білмеді. Министрліктің эпидемияның өршу ауқымы жөніндегі болжамдары да расталмады. Зертханалық зерттеулердің тиімділігін күшейту, өңірлерді барлық медициналық қажеттіліктермен үздіксіз қамтамасыз ету, ПТР тест қабылдайтын орталықтардың саны мен қуаттылығын арттыру керек, президент осыны қадап айтты. Граждане обоснованно жалуются. Жұрт зертханалар алдындағы ұзын сонар кезекке, санитарлық талаптардың сақталмауына наразы. Бұл жерде вирустың таралу қаупі жоғары. Сондықтан ПТР тесті қатаң онлайн жазылу арқылы немесе кол орталық арқылы жүзеге асыру керек. Мобильді зертханаларды ауру ошақтарында, ауылдық елді мекендерде ұйымдастыру керек және мобильді орталықтардың жұмысын жандандыру үшін қаржы бөлу қажет. Қазірде босаңситын уақыт емес, індет дендеп барады. Дер кезінде мән бермей әрекеттер тиімсіз болған кәсіпорындарда вирус жайлады. Қауіпті ошақтың басында Атырау облысындағы теңіз кеніші тұр. 1200-ден астам жұмыскер кеселді жұқтырды. Ал Алматыда тек тұрғындар емес, дәрігерлер де жаппай індет келігіп жатыр. Бас қалада да жағдай мәз емес, санитарлық талаптар сақталмайды. Өңірлерде жағдай тіпті қиын. Науқастарға төсек орындары жетпейді, мамандар жоқ. Дәрі-дәрмек тапшы. Сақтық әрі сергектік елең алаң шақта уадай қажет. Абдырау мен бейғамдыққа жол жоқ. Таразы басында адам тағдыр. Демек жұмысына шала қарағандарға кешірім де жоқ, деді Тоқаев. Жұмыстағы кемшіліктері үшін Нұрсұлтан және Алматы қалаларының әкімдері Алтай Көлгенов пен Бақытжан Сағынтаевқа ескерту жасаймын. Шымкент қаласының Ақтөбе және Павлодар облыстарының әкімдері Мұрат Айтеновке, Ондасын Оразалинге, Абылқайыр Сысқақовқа және ведомство аралық комиссияның төрағасы Ералы Тоғжановқа сөгіс жариялаймын. Атырау, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстарының әкімдеріне тиісті өңірлердегі ахуалды түзеу қажеттігін ескертейін. Бұл барлық облыстардың басшыларына да қатысты. Цифрландыру жүйесі де ақсап тұр. Осыған жауапты министр Асқар Жұмағалиевке де президент сөйлікті. Ведомствоаралық комиссияда жүктелген міндетті толыққанды әрі тиімді атқара алмады. Мы поручаем все решения по борьбе с пандемией. Премьер-министрдің төрағалығындағы мемлекеттік комиссияға пандемиямен күрес, әлеуметтік және экономикалық келеңсіздіктерді жоюды тапсырамын. Мемлекеттік комиссия сыни ресурстарды орталықтан бақылауды қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ эпидемиологиялық ахуалды тұрақтандыруға байланысты шұғыл шешім қабылдау үшін 2 күнде наурыз-мамыр айларындағыдай карантин талаптарын қатаңдату мақсатындағы ұсыныс әзірлеуді тапсырамын. Халыққа шынайы әрі толыққанды ақпарат жетпей жатыр. Жетпеген соң өсек аяңның жетегінде жүр. Тоқаев телеарналарда жұртшылыққа дұрыс мәлімет беретін тікелей эфирде телебағдарламалар ұйымдастыруды тапсырды. Ал ақжағалылар қазына қаржысын қайта санап шығып, берекесі жиындар шығынын тыйып, тек қана эпидемиямен күреске бағыттау керек. Азық-түлік бағасын тұрақтандыру, цифрлық технологияны дамыту, халықты жұмыспен қамту мәселелері де жиында қамтылды. Бұл қауіпті ауру. Оны емдейтін вакцина әлі жасалған жоқ. Бірақ оны қауіпті екенін деп байбалам салып, үреге бой алдырмау керек. Сондай-ақ жөнсіз әрекетке барып
дәрігерлерге тіл тигізіп, санитарлық режимді бұзуға жол берілмейді. Ал науқастанып қалғандар сары уайымға, пессимизмге салынбағаны жөн. Ем алумен қатар, ағзаның күші, адамның көңіл күйі, оның құландаза айығып кетуіне жол ашады. Денсаулық сақтау министрлігі мен санитарлық сала дәрігерлерінің ұсынымдары мен талаптарын естен шығармауды сұраймын. Оның бәрі мемлекеттің ең басты игілігі сіздердің Қазақстан Республикасы азаматтарының өмірі мен денсаулығын қорғауға арналған. Кеселмен күресте мәселені дабыра шешпей, ақылға жеңдіру керек. Вирустың әзірге нақты вакцинасы сақтық, яғни әркім жақынына жанашыр болу арқылы ғана аурудан аман шығады, деді президент. Асима Нұрбайқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстанда кешелі бері коронавирустан 17 адам көз жұмды. Бұл осы уақытқа дейін тіркелген антирекорд. Жалпы елімізде вирус құрбандарының саны 183-ке жетті. Қайтыс болғандардың 3-тен бірі Нұрсұлтан қаласында, ал өткен тәулікте Қазақстанда 547 адамнан індет табылған. Мұнан бөлек ауру белгілері жоқ 1066 тасымалдаушы тіркелді. Жалпы COVID-19-ды жұқтырғандар саны 21 мыңнан асып жығылған. 13 мыңнан аса адам жазылып шыққан. Ал симптомсыз науқастардың ресми саны 16,5 мыңнан көп. Қазақстанда екі бірдей жаңа телеарна жұмысын бастайды. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева онлайн өткен халық алдындағы есепті кездесу кезінде айтты. Қазақстан телерадио корпорациясының ішінен құрылатын Абай ТВ көрерменге ертеңнен бастап жол тартады. Ал мектеп жасындағы балаларға арналған Әл-Фараби арнасы келер оқу жылы қарсаңында жұмысын бастайды деп жоспарланған. Министрдің мәліметі бойынша, жаңарналардан бөлек бұрыннан бар ақпарат құралдарына да мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау артып отыр. Пандемия кезінде арналардың пайдасы 30-60%-ға азайып кеткен. Осыны ескере отырып, заңдарға бірнеше өзгеріс енгізілген. Антикризистік шаралар шеңберінде ақпарат құралдары 1 сәуір мен 1 қазан аралығындағы салық пен еңбекақы қорынан төленетін міндетті төлемнен босатылды. Сонда коммерциялық телерадио арналар аналогтық және эфирлік цифрлық телерадио хабарларын тарату қызметтеріне ақы төлеуден 2020 жылдың 1 шілдесінен 31 желтоқсанына дейін босатылады. Жалпы елімізде бақытты мемлекеттік қолдаудың қадамдары қайта қаралмақ. Республикалық әрі өңірлік деңгейде ақпараттық тапсырысты орындаудың бірыңғай жүйесі құрылады. Халыққа ыңғайлы болу үшін мемлекеттік бағдарламалар туралы барлық ақпарат орналастырылатын ортақ база құрылып жатыр. Бұл жерде үкімет пен жергілікті органдар жүзеге асырып жатқан барлық бағдарламалармен түсінікті әрі қолжетімді түрде танысуға болады. Ол да болса, ел жұрттың мемлекет пен қоғамның маңызды мәселеріне тікелей араласып, түбінде азаматтық қоғамның өркениетті де өскен ортасын қалыптастыруға қосылған үлкен үлес деп білемін. Халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы жүйелі жүзеге асырылу үшін де ауқымды шаралар қолға алынған. Бұл бағытта халықпен коммуникация жасап отырған арналардың жұмыс сапасына жүйелі талдау жүргізіледі. Бақтан үкіметтік емес ұйымдармен халықтан түсетін сұраныс пен өтініштерге уақытылы жауап беріледі. Сонымен бірге мемлекеттік органдар жұмысының ақпараттық белсенділігін арттыру көзделіп отыр, деді Аида Балаева. Оңғар Алпысбайұлы, Бауыржан Бірлібаев, ұлттық арна. Қостанай облысында соңғы тәулікте ауру белгілерімен коронавирус инфекциясын жұқтырған 12 адам тіркелді. 5 жағдай облыс орталығында тіркелді. 1961-1993 жылғы ер адамдар мен 1959-1961-1925 жылғы әйелдер жүрви белгілерімен тексерілді. Әулекөл ауданда COVID-19 5 адамдан ақтыланды. 1965-1995-1958 жылға ер адамдар мен 1989 және 1969 жылға әйелдер. Емделушілердің тамақтың ауырғанымен, қалтырауымен және дене әлсіздігімен тексерілді. Арқалық қаласында 1959 жылы мен 1952 жылы туған 2 ер адам медициналық көмекке жүгінді. COVID-19-ға ПТР диагностикалық зерттеулер оң нәтиже көрсетті. Емделушілер жұқпалы аурулар стационарына жатқызылды. Эпидемияға қарсы іс-шаралар жалғасуда. 2020 жылдың 28 маусымдағы жағдай бойынша Қостанай облысында коронавирустық инфекциямен 471 адам тіркелді. 232 адам емделіп шықты.
Бүгінгі күні Қостанай облысы бойынша COVID-19 коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны артып барады. Әлем жұртын әлсіреткен вируспен қатар соңғы уақытта пневмония індеті де өршіп тұр. Жығылғанға жұдырық болған жағдайдың белең алуына ең әуелі тұрғындардың сақтық шараларын сақтамауы себеп, дейді мамандар. Денсаулық сақтау саласы өз кезегінде барлық тиісті шараларды атқаруда. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте аталмыш ведомство басшысының орынбасары мәлімдеді. Бүгінгі таңда Қостанай облысында вирус жұқтырғандар саны 400-ден асты. 3 адам өлімі тіркелген. Соңғы тәулікте өсім 2,16% құрап отыр. Көңіл көншітін жағдай емес, симптомсыз науқастар саны артуда. Мамандар вирустың көзін жою үшін барлық тиісті шараларды атқаруда. Настоящий момент развернуто более 1488 коек. Қазіргі уақытта инфекциямен күресу үшін 1448 төсек орындары ашылды. Бұл аймақтағы жалпы төсек сыйымдылығының 32% құрайды. Сондай-ақ 14 күн бойы ауруханалардың жұқпалы аурулар бөлімінде оқшауланған пациенттерге қажетті медициналық көмек көрсететін арнайы топтар құрылды. COVID-19 індетінің белгілері жоқ түрі бар адамдар үйде оқшалануда. Егер өзін-өзі оқшаулауға жағдай болмаған жағдайда пациент карантиндік ауруханаға жіберіледі. Әрбір медициналық ұйымда үйде карантинде тұрған пациенттерді бақылау үшін мобильді топ құрылған. Жедел жәрдем стансасы күшейтілген кестеде жұмыс істеуде. Мәселен, бүгінгі таңда 363 адам ауруханаға жатқызылды. Оның ішінде 156-сы провизорлық стационарда, 48-сі карантинде, 159-сы инфекциялық бөлімде. Ал үй карантинде 1000-ға жуық адам жатыр. Олардың көбі тамады елдерінен келгендер. Согласно приказу управления здравоохранения. Денсаулық сақтау басқармасының 23 маусымдағы бұйрығына сәйкес коронавирустық инфекцияға күдік бар және COVID-19 жағдайлары расталған пациенттерге компьютерлік томографиялық зерттеулер жүргізу жұмыстары ұйымдастырылуда. Қостанайлық дәрігерлер тұрғындарға аса қажеттілік болмаса облыс аумағында қозғалысты шектеуге, көп адам жиналатын орындарға бармауға, бетперде тағуға кеңес береді. Аурудың алғашқы белгілері байқалған жағдайда медициналық көмекке жүгінуге, өз бетінше ем қабылдамауды еске салады. Бауыржан Қасымхан, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы. Коронавирустың алдын алу мақсатында өткен демалыс күндері облысымыздың бірнеше қаласында локдаун режимі енгізілді. Қоғамдық көліктер тоқтап, тұрғындардың себепсіз үйден шығуларына шектеу қойылған болатын. Алайда тәртіпке бағынбай ереже бұзғандарды анықталды. Мониторингтік топ жүргізген рейд барысында бірнеше сауда нысандары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 27-28 маусым күндері коронавирустық инфекцияның алдын алу мақсатында аймағымызда локдаун режим енгізілді. Тұрғындардың себепсіз жүріп тұруына тыйым салынды. Азық-түлік дүкендермен дәріханалардан басқа сауда орындарының жұмыс істеуіне шектеу қойылды. Мы действуем в рамках постановления 33-го. Біз облыстық бас санитарлық дәрігердің қаулысы бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Яғни азық-түлік дүкенінен басқа сауда орталықтарына жұмыс істеуге рұқсат жоқ. Бұл біріншіден қауіпті дерттің таралуының алдын алу мақсатында жасалып жатыр. Сондықтан біз күнделікті карантиндік талаптардың сақталуын қадағалап отыратын боламыз. Мониторингтік топ жүргізген рейд барысында бірнеше ереже бұзушылық анықталды. Мәселен, мына табыс сауда үйінің есігі келушілерге айқара ашық тұр. Халықтың қарасы көрінбегенмен 10-нан астам адам бейқам жұмыстарын істеуде. Мамандар орталық басшысынан түсініктеме алып, хаттама толтырды. Сіздерге белгілі, 22 маусымда 33-ші санитарлық бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің біздің Қостанай қаласы бойынша ичтайлының қаулысы шықты. Ол қаулыда 27-28 күндері маусым күндері бізде тек азық-түлік тағамдарынан басқа барлық дүкендердің бүгін жұмыс жасамауы керек. Алайда барлық дүкендер әлі жұмыс жасап жатыр. Неге көріп отырсыздар, бүгін жаңа табыс сауда үйіне келдік. Мұндай ауыл жаңағы үй заттары, киім-кешектер сатылып жатыр. Жаңа әкімшілікпен сөйлескенде олардың бүгін жаңағы қаулы шыққанын, әкімшіліктері өздері айтпағанын айтып отыр. Сондай-ақ рейд барысында Упаковка дүкенінде толықтай жұмыс жасап жатқаны анықталды. Алайда сауда орнының егесі рұқсат қағазым бар деп ақталады. Мамандар жаңа қаулының шыққанын түсіндіріп ескерту жасады. Сонымен қатар тұрғындардан жүргізіліп жатқан жұмыстарға түсіністікпен қарауды және сақтық шараларын сақтауды ескертеді. Самат Ерсайын, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы.
Қостанай аудандағы Рыспай ауылының тұрғындары бар малымыздан айырылып қаламыз ба деп абыржулы. Себебі бір айдың ішінде олардың 75 бас ірі қарасын бруцеллез деген желеумен алып кеткен. Бірақ кейін солардың үшеуінен ғана нақты жұқпалы дерт анықталыпты, қалғандары күмәнді деген диагнозбен пышаққа іліккен. Жақында тексерушілер тағы келеді деп отыр. Ауылдағы ағайынның арыз шағымын тыңдап қайтқан тілші репортажы. Баршагул Исполатованың 3 саун сыйры бар. Күніне алатын 30 литр сүтінен қаймақ майын айырып, артылғанын өткізет. Бүтін бір отбасы осы 4-5 қараға қарап отыр. Ертең алып кетсе, не болады деп налдейді. Енді келіп карантинға жабамыз, қолда бар малдың бәрін бір айдың ішінде құртындар деді. Соны біз түсінбейміз, неге менен шықпаса, мен неге ол малды құртуым керек. Бұл мәселе тек Баршагүлде емес, осындағы бар жұртты мазалайды. Өздерінің айтуынша, бір аптадан бері мұнда күлтөбенің басында күнде жиын. Ауырмауымызды біз қайдан бері әкетті бітті. Родила корова, и все равно бруцеллез. Откуда? Ничего мы продать не можем. Она что жить? Она что нам жить? Иә, халықтың көкейінде сұрақ көп. Әсіресе күмәнді деген диагноздың не білдіретінін түсінбей дал. Үшінші келгенде айтып отыр. Біз енді келеміз, карантин етеміз деп, егер де тағы ауру демейді, сомнительный дейді. Сомнительный шықса, біз бүкіл малдарды әкелеміз, күдіктілерді. Соларды бәрігін жинап алып кетеміз деді. Уақыт барда дейді, сендер бәрігін тапсырып жеріндер дейді. Енді бізге малсыз қал деп отыр ғой енді. Кетті малдарымыздың бәрі. Жұмыс жоқ, сол сиырға қарап отырғанбыз. Енді бір екі қойымыз, бір бұзауым бар, қорқамын оны айтуға келіп алып кетемін деп. Ауылдықтардың айтуынша, жылда бруцеллез әр кеткенде 3-4 бастан шығатын. Бірақ мұндай жаппай ауруға шалдығу болған емес. Оған вакцинациялау ерте көктемде мал қорада тұрғанда қолға алынбай, өріске шыққанда жүргізілуі негізгі себеп болуы мүмкін дейді. Ал бұл пікірге қатысты аудандық бас ветеринардың айтар өз уәжі бар. Барлық аурудың алдын алу жұмыстары жоспар бойынша жүргізілді. Қостанай ауданында 6 елді мекен бар. Көктем айлары солардың әрқайсысында ветеринарлық шаралар тиісті мезгілінде өткізілді. Біз Рыспайға 24 сәуірде келдік. 235 қан сынамасы алынды. Егер 3 сатылы сараптама қорытындысының біреуі оң нәтиже көрсетсе, ол күмәнді саналады. Тағы қайтара талдау күмәнді болса, малда ауру белгілері бар деген сөз. Рыспайлықтар осы мәселенің ақ қарасын анықтауды сұрап, облыс аудан әкімдігіне хат жолдады. Бізден кейін бүгін аудандық деңгейдегі жауапты мамандар, билік өкілдері жергілікті тұрғындармен кездесуге барыпты. Бір анығы, ауыл карантинге жабылады. Республикалық арнайы отряд келіп, малдарды қайта тексереді. Ал карантиннің қаншаға созылары әзірге беймәлім. Айдын Шайкенов, Арман Шалабаев, Қостанай телеарнасы. 2017 жылдан бері ел көлемінде нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған еңбек мемлекеттік бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Оның басты мақсаты халықты жұмыспен қамтамасыз етіп, табысын молайтуға оң жағдай жасау. Бұл оқуын жуырда аяқтаған жастар мен жұмыссыз жүрген тұрғындар үшін өте тиімді. Бағдарламаның Саркөл ауданында орындалу барысы қалай, тілші баяндайды. Надежда Прохладская еңбек мемлекеттік бағдарламасының шарапатын көрген аудан тұрғындарының бірі. Ол былтыр жергілікті жердегі орташа білім беру мекемесінен түлеп ұшып, жұмыспен қамту орталығының мамандарының жөнсілтеуі бойынша еңбекпен қамтылған. 6 айға жоспарланған жастар практикасы жобасының арқасында кешегі студент бүгін білдей бір мекемеде еңбек етеді. Закончила Сарыкөлский колледж на профессию бухгалтера. Мен Сарыкөл аудандық колледжін есепші мамандығы бойынша бітірдім. Содан соң жұмыспен қамту орталығына барып құжат тапсырдым. Небәрі бір апта күттім. Мамандардың көмегінің арқасында қазір аудандық жер қатынастары бөлімінде оқыған мамандығым бойынша жұмыс істеп жүрмін. Бәрі ойдағыдай, бағдарламаға көп рахмет. И я перешла сюда. Ал бір қалмұраттың жұмысқа орналасуы тіптен бөлек әңгіме. Ол оңтүстіктен солтүстікке қоныс аудару бағдарламасы бойынша Саркөл ауданына көшіп келген. Қазіргі күні әкім болып қызмет атқарады. Жылдан астам уақыт аудан тұрғыны аталған ол бүгінгі таңда мемлекет қызметтің қыр-сырына қанығып үлгерген. Оңтүстіктен келгенмін осында, Түркістанский облыстан. Осында қоныс аудару жайында естіп, сонымен осы жақтағылармен сөйлесіп, 2019 жылы ақпан айында келдім. Осында Краснозамен ауылды округінің әкімі болып тағайындалдым. Сонда бір жыл жұмыс жасадым. Осы қазір оңтайландыру бағдарламасы бойынша осы Краснозаменскінің ауылды округінің әкімшілігін осы Сарошин ауылды округінің әкімшілігіне қосып, осында үлкен
жұмыстар жүріп, сонда осы Сарочин ауыл округін үлкен қып ұлғайттық. Сомен қадар осында әкімнің сайлауына түстім. Сомен осында жақында 8-ші осы маусымнан бастап осы Сарочин ауыл округі әкімі болып тағайындалдым. Жалпы ауданда жұмыссыздықты жоюға бағытталған бағдарлама сәтті орындалып келеді. Барлық үш бағыт бойынша өсім бар. Кешенді шаралардың арқасында көздеген нәтижеге кезең-кезеңмен қол жеткізіп келеміз дейді мамандар. На сегодняшний день по вопросам участия в программе в КГУ Центр занятости населения. Бүгінде біздің орталыққа жұмысқа орналасу мәселесі бойынша 502 тұрғыннан өтінім келіп түсті. Негізгі жылдық жоспар 792 адам болатын. Еңбекпен қамтылған тұрғындар саны 381. Олардың ішінде 42 азамат атаулы әлеуметтік көмек алады. Бағдарламаның бірінші бағыты бойынша биыл ақпан айында 21 адам оқуын аяқтады. Олардың 17-сі тұрақты жұмысқа орналасты. Бағдарламаның екінші бағыты жаппай кәсіпкерлікті дамыту. Осы орайда бастау бизнес жобасы бойынша биыл 60 адам кәсіпкерлік негізін меңгермек. Қазір олардың 24-ті оқуға жіберілген. 3 адамға 200 айлық есептік көрсеткішке дейінгі қайтарымсыз грант беру мақұлданып отыр. Әлеуметтік жұмыс орындарында 8 тұрғын, жастар практикасында 9 түлек, қоғамдық жұмыс орындарында 31 адам тұрақты түрде еңбек етіп келеді. Айдын Шекенов, Бақтияр Жантаев, Қостанай телеарнасы. Қостанайда ірі көлемде есірткі тәркіленді. Облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері синтетикалық психотропты затты 46 жастағы Арқалық қаласының тұрғынынан тапты. Қарасора 2020 республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы барысында 17 маусымда ер адам ұсталды. Күдіктінің автокөлігін тексеру кезінде орындықтың астында сөмке табылды. Оның ішінде электронды таразы, сондай-ақ есірткі салынған пакет болған. Согласно заключению экспертизы, қазіргі таңда тәркіленген зат сот химиялық сараптамаға жіберілді. Күдікті тергеуге алынып, уақытша қамау изоляторына жабылды. Оған Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру шарасы тағайындалды. Жалпы аталған іс-шара барысында жыл сайын Қостанай облысында заңсыз есірткі тасымалымен айналысқандар азайып келеді дейді құқық саласының өкілдері. Наркотическая партия. Тәркіленген есірткінің партиясы шамамен 2500 дозаны құрайды және қара базардағы құны 3 миллион 500 мың теңгеге тең. Күдікті бұған дейін сотталмаған аталмыш бап бойынша назарға ілінді. Избрана мера пресечения арест содержания под стражей. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше биыл заңсыз айналымнан 37 келі түрлі есірткі заттары тәркіленді. Оның ішінде 91 грамм героин, 331 грамм гашиш және 222 грамм синтетикалық есірткі. Бауыржан Қасымхан, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы. Биыл Абай ТВ және Әл-Фараби деген екі жаңа телеарна ашылады. Бұл телеарналар мәдениеттің байлығы мен мұрасына арналған жаңа білім беру ағартушылық телевизиялық жоба болмақ. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева мәлімдеді. Министрдің сөзіне қарағанда, Абай ТВ телеарнасы ертең 30 маусымнан жұмысын бастайды. Ол Қазақстан телерадио корпорациясы құрамына кіреді және отандық мәдениет мұрасын насихаттайтын арна болады. Екінші тележоба Әл-Фараби телеарнасы, ол Хабар телеарнасы базасында жаңа оқу жылының қарсаңында көрсетіле бастайды. Әл-Фараби телеарнасы оқу ағарту телевизиялық платформа болады және 6-18 жасқа дейінгі балалар мен жас өспірімдерге арналады. Қостанай қаласында татар башқұрт мәдениетінің жүздеген өкілдерін жинаған мереке биыл онлайн түрінде өткізілді. Шара Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығына арналды. Татар және башқұрт халықтары үшін басты ұлттық мейрам Сабантойға өңірдегі барша этномәдени бірлестіктер қатысты. Өкінішке орай, Куряш күресі бойынша дәстүрлі турнир мен ұлттық ойындар өткізу мүмкін болмады, бірақ татар және башқұрт билері мен әннен шашу шашылды. Бұл форматтың үлкен артықшылығы концертті үйде отырып кез келген уақытта, ең бастысы, қауіпсіздікте тамашалау мүмкін болды. Бұл мереке біздің дәнді өніріміз үшін маңызды және ерекше болды. Сабантой бірінші кезекте егін егу жұмыстарын аяқталуына орай шаруаларға арналады. Биылғы жылы үлкен астық пен мықты денсаулық тілегіміз келеді.
Биыл Сабантой 2 мерейтойлық датаға Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдығына және Достық Татар Башқұрт қауымына арналған. Бірақ карантинге байланысты біздің барлық іс-шаралар онлайн режимде өтеді. Біздің концертке қатысқан әртістер мен шығармашылық ұжымдар өздерінің шығармашылығымен барлық қостанайлықтарға жақсы көңіл-күй мен жағымды көңіл-күй сыйлайтынына сенімдімін. Онлайн-концерт шағын, бірақ өте әсерлі болып шықты. Облыстық Қазақстан Халқы Ассамблеясы мүшелері, вокалист Радик Вильдянов, вокалдық Ляйсан ансамблі, жас әнші Диана Кичкайлы өз өнерлерін ұсынды. Ритм хореографиялық ұжымы, Зарянка ансамблінің кішкентай бишілері, Надежда Халықты би ансамблі және Қостанай ауданының эрфольк ұжымы мұн бұрала билеп, мерекелік көңіл-күй сыйлады. Бауыржан Қасымхан, Даниэль Шайынғазин, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы. UFC 10 SPN 12 Паре Хукерді женді. Қазақстанның кәсіби футбол лигасы 1-ші шілдеде футбол маусымын қайта бастауға шешім қабылдады. Ал Алматының Қайрат футзал клубы әлемнің үздік ойыншыларының бірі Фабрицио Бастизинмен келісім шартқа отырды. Толығырақ әріптесім тарқатады. Ақыштың Лас-Вегас қаласында UFC Apex аренасында UFC 10 ESPN 12 турнир өтті. Кештің басты жекпе-жегінде жеңіл салмақтағы бұрынғы уақытша чемпион Дастин Порье мен жаңа зеландиялық Дэн Хукер жұдырықтасты. Жекпе-жек барлық 5 раундқа созылып, төрешілердің бір ауызы шешімен Порье жеңіске жетті 48-47, 48-47, 48-46 есебімен. Бұл Порьенің мансабындағы 26-шы жеңіс ретінде тіркелді. Ол 6 мәрте жеңілген, ал 29 жекпе-жек өткізген Хукер 9-шы рет жеңіліске ұшырады. Қазақстанның кәсіби футбол лигасы 1-ші шілдеде футбол маусымы қайта бастауға шешім қабылдады. Бұл туралы Қазақстан кәсіби футбол лигасының жетекшісі Олжас Абраев айтты. Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің басшылығымен болған кездесуден кейін 1-ші және 2-ші лигадағы турнирлер 1-ші тамыздан ерте басталу керек деген шешімге келдік. Сонымен қатар жоғары дивизион клубтары маусымы бастапқыда жоспарланғандай 1-ші шілдеде қайта бастауы мүмкін. Әрине, матчтар барлық санитарлық нормаларды қатаң сақтай отырып және көрерменсіз өтуі тиіс. 1-ші тамыздан Қазақстан Республикасының кубогы ойындары басталады. Алматының Қайрат футзал клубы әлемнің үздік ойыншыларының бірі Фабрицио Бастизинмен келісім шартқа отырды. Гадея лақап атымен танымал футболшы Бразилия құрамасының ойыншысы. Мансабында Бразилияның Копа Грильмен, Интелли және Испанияның Интер Мавистар командаларында өнер көрсеткен. Фабрицио Бастизини УЕФА кубогын және Испания чемпионатында 2 мәрте топ жарған. Бразилия құрамасының сапында 2011 жылы Америка кубогында жеңіске жетті. 2017 жылы Алматыда өткен УЕФА кубогында Гадея Интер Мавистар командасының сапында жеңімпаз атанды. Финалда Фабрицио Бастизини спортинг қақпасына гол соғып, командасының жеңісіне үлесін қосқан. Сондай-ақ бразилиялық футболшы 2015 және 2018 жылдардың әлемнің үздік ойыншылары қатарына енді. Мадридтік Реал Испания чемпионатының 32-ші турында сырт алаңда Испаниялды жеңді. 1-ші таймда Карим Бенземаның пасынан кейін жартылай қорғаушы Казимиро гол соққан. Бұл матчтағы жалғыз гол болды. Осы жеңістен соң Реал 71 ұпай жинап Барселонадан 2 ұпайға турнирлік кестеде озды. Шерек финал матчтарынан кейін кубоктың жартылай финалының жеребесі тартылды. Жеребе нәтижесі бойынша Манчестер Юнайтед Челсимен кездеседі, ал Арсенал Манчестер Ситимен күш сынасады. Матчтар 18-19 шілдеде Уэмбли стадионында өтеді. Кубоктың қазіргі иегері Манчестер Сити, қалалықтар былтыр турнирдің финалында Уотфордты 6-0 есебімен жеңіп, бұл жүлдені 6-шы рет иеленген болатын. Англия кубогының иегерлері арасында рекорд Арсеналда. Лондонның клуб бұл турнирде 13 рет топ жарған. Манчестер Юнайтед олардан бір жүлдеге қалып тұр. Біздегі ақпарат әзірге осы. Қостанай.тв.кз ресми сайтынан жаңалықтарымызды қайта көру мүмкіндіктеріңіз бар. Эфирде жолыққанша.